күріштің 80% беретін Сыр өңірінде дақылдың жаңа сұрпы өсірілуде. Синестоп дәрісімен дәрілеп, сөйтіп сеуіп жатырмыз, тастаған тұқымды 100% шығады. Диқандар мұндай қадамға не үшін барды? Ағмаржанда ай сәулемен алмастыруға не мәжбүрлеуде? Алдағы жоспар қандай? Бүгін егілетін күріштің 50% үлесін біздің өзіміздің осы местный жергілікті сорттар болады деп отырмыз. Қызылорданың бренді ауыса ма? Бүгін 20:30-да Ақерке Берікбек қызының бейнематериалынан көріңіздер.